Halktın tabısı tömendip, kımbatçılık kısıp barat. Meselen, bayıl inflasiya rekordtık körsetküş 21,13%-ке жетті. Жұрттын ай сайын жұмсайтын қаржысының тең жартысынан көбі азық түлік алуға кетеді. Президент барлық әкімшілік құрылым өкілдерімен өткен кеңесте осылай деді. Бұл тұрғыда үкіметтің әрекеті жеткіліксіз болып отырғанын да тілге тиек етті. Жұрттын ай сайын жұмсайтын қаржысының тең жартысынан көбі азық түлік алуға кетеді. Үкіметтің әрекеті жеткіліксіз болып отыр. Тыйым салу және шектеу шаралары уақытша ғана әсер етеді. Мұндай қадамдар қиындықтың бетін қайтарса да, одан бір жола құтылуға мүмкіндік бермейді. Тіпті мәселені ушықтырады деуге болады. Президент қымбатшылық жөніндегі ойын осылай сабақтады. Ия, шектеу ештеңе шешпейді. Сондықтан нарық заңына сәйкес ойын ережесін құру керек. Қазіргі уақытта әр өңірде әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қоры жұмыс істеп тұр. 2 миллиард 205 миллион теңгеге жуық, шамамен 8,5 мың тонна тауарлар жатыр. Ол тауарлар әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларынан құрады. Соның ішінде қант 11-ші сұрыпты, күріш, картоп, сәбіз, қара құмық, құнбағыс майы және тауық жұмыртқасы, содан басқа 40 қабат, пияз, тұз және макарондар. Сонымен қатар қазіргі уақытта 300 тонна пиязды форвардты сатып алу үшін құжаттар дайындалып жатыр. Бүгінде тұрақтандыру қоры арқылы 270 дүкен арзандатылған азық-түлік өнімдерін сатады. Серіктес дүкендер үстеме ақына 10%-ден асырмайды. Былтыр ашылған жайлау фермерлік базарында нарықтан 10-15% төмен бағада азық-түлік өнімдерін сатуда. Сақтайтын уақыттар өткен, бірақ жаңа урожайдан өзім әлі шыққан жоқ. Сол мешіз ойында тауарлардың өсуі өсуін күтіп отырамыз. Оған дайынбыз, тауарлық интервенция істейміз. Енді айтып отсақ, ондай өсетін азық түліктерін ең арзан, ол күз айларында жаңа урожайдан болады. Алайда бұл шаралардың өзі аздық ететіндей, тұрғындар жағдай қиын дейді. Ай санап артып жатқан бағаны айтады. Қымбат. Чувствуется. Ага. Полторы мы салсырган да калай бейл? Бейл? Ага. Ана жылда жақсы болды, ана жылы чөтті әркен бар. Ой, мен 80 мың пенсия алам балам. Әжап тәуір кетет, мәң қайты балам көмік түсіп. Сосын білінбейді, әкеп береді маған болсып. Е, сосын білінбейді, әйтпесе қымбатта батыр негізінде. Түгелінде қосыл батыр. Оны түгел айтады ғой, көрген халық. Сұрасаңыздар, бәріне қосыл. Нанға да қосылды, бәріне қосылды. Солай балам, ошым қиын. Айлық табысыңыздың қаншасы азық түлікке кетеді? Жетпейді қалады. Жетпейді қалады. Пенсиямыз соғатында болса, нәрі қымбаттаса, пенсиямдерге де қиын. Бір қатар сарапшылар бұл жағдайдың алдын алу үшін кәсіпкерлікті дамытып, бәсекелестікті артырған жөн деп санайды. Сонда ғана бағаны жүгендеп, жөнсіз қымбатшылықтың алдын алуға болады дейді. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.